Осы коронавирустан сақтану шаралары өңірлерде де қолға алынды. Солардың бірнешеуіне тоқтала кетейік. Алматы облысындағы инфекциялық ауруханаларда коронавирус жұқтырғандар үшін 500, ал бөлімшелерде 490 орын әзірленді. Ел аумағынан шыққысы келгендерді тексеретін, науқаспен қарым-қатынас жасағандар мен ауруды таратушы ретінде күдіктелгендерді оқшаулайтын орталықтар қарастырылған. Індет жұқтырғандарды тасымалдау камерасы, дәрігерлер үшін 11 мыңнан аса костюм дайын. Арнайы жұмыс тобы құрылып, мамандар бірлескен оқу-жаттығуда дайындықтарын пысықтады. Ағмол облысына қаңтарда Қытайдан 13 адам келген, үшеуі жергілікті кәсіпорындарда істейтін Қытай азаматтары. Дәрігерлік тексеру барысында олардан қауіпті вирус анықталмаған, бірақ екі апта бақылауға алынды. Бірінің қызуы көтеріліп, ауруханада тексеріліп жатыр. Бүгін облыс орталығында коронавирусқа қарсы өңірлік комиссия отырысы өтті. Аймақта жағдайы тұрақты, сақтық шаралары күшейтілген. Ал Шығыс Қазақстанда жедел штаб құрылды. Дәрігерлер семинар өткізіп, дерт жайлы ақпаратпен бөлісіп, эпидемиологиялық белгілерін айтты. Өңірде вирустан қорғайтын 12 мыңнан аса арнайы киім, 670 мыңнан астам респиратор, 2 көлік капсуласы бар. 4 арнайы көлік пен 18 қорғаныш киіміне тапсырыс берілді. Облыстағы 2 кеден бекет арқылы өтуге уақытша тыйым салынған. Коронавирустың алдын алу мақсатында Шымкент әуежайы бақылауға алынды. Инфекцияның тарауына жол бермеу үшін аэропорт аумағында оқу-жаттығу өткізілді. Сценарий бойынша вирус жұқтырғандарды бақылау департаментінің мамандары қарсы алды. Сосын олар арнайы бокстарға орналастырылып, стационарлық және қол тепловизорларымен тексерілді.